Армысыздарагайын, Алау телеарнасында көкетте сұхбат хабарының кезекті саны. Бүгін күнде ветеринарияның алдында тұрған басты мәселелердің бір бұл жануарларды жұқпалы аурудан қорғаудың жаңа әдістерін табу, шаруашылық қожалықтарындағы малдарды жұқпалы аурудан сақтау және ауырған малды емдеу сөйтіп мал басының көбеуіне тікелей түрде ықпал етуден тұратындығын бәріміз білеміз. Біздің бүгін хабарымызда осыған арналмақшы, ал студия қонағын өздеріңізге таныстыратын болсам, бүгін біздің студияда Қостанай облысы әкімдігінің ветеринария басқармасы мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы Ерлан Ихсанұлы Төлепов. Қош келіпсіз. Ерлан Ихсанұлы, әрине, өзіңізге жолдар алғашқы сауалым. Жалпы Қостанай облысында осы жануарлардың жұқпалы аурулары бойынша эпизоотиялық жағдайлар қандай? Қостанай облысы бойынша аса қауіпті жұқпалы аурулардың эпизоотиялық жағдайы тұрақты. Жылда облыс бойынша бізде облыстың не жыл сайын жоспар бекітіледі. Ветеринарлық санитарлық қауіпсіздікті қамтамасыз ету жөніндегі стратегиялық міндеттер осы міндеттердің көлемінде аса қауіпті аурулардың 11 түріне, экзотикалық аурулардың 5 түріне, сонымен қатар аурулардың 32 түріне диагностикалық іс-шаралар жүргізіледі. Қазіргі таңда біздің облыс аса қауіпті аурулардан таза. Сондықтан біздің ауыл шаруашылығымен айналысатын шаруашылықтар сыртқа да өз еліміздің арасында өндірген өнімдерін қорықпай сыртқа шығаруға болады. Бүгінде мына көбіне Ресей жақтарға жіберіп тұрады ғой, иә? Иә, бүгінде сыртқа да осы көрші елдес мемлекеттерге осы экспортқа осы малдың азық түліктері шығарылып тұрады. Түсінікті. Ал енді әрине малдардың арасында бірден біздің білетініміз аурулардың шұғыл туберкулез бен бруцеллез ауруы екен. Осы аурулардың деңгейі қандай бүгінгі күнде? Бұрынғыдан төмендеді ме? Бүгінгі күнде бруцеллез бен туберкулез аурулары созылмалы жұқпалы аурулар болғандықтан біздің облыста жоспарлы түрде жылда жұмыстар атқарылады. Ветеринарлық іс-шаралар әсіресе осы бруцеллез туберкулез ауруларына қатты қараймыз. Өйткені соңғы жылдары осы облыс бойынша бруцеллез ауруының төмендеу деңгейі азайды. Мысалы 14-ші жылы облыс бойынша бруцеллез ауруының жұқтыруы 1% болса, осы былтырғы 18-ші жылдың қорытындысы бойынша 0,49%-ға төмендеді. Бұның өзі біздің жұмыстың аудандық, қалалық әкімдіктер мен ветеринария құрылымдарының біріккен осы ұйымдасқан жұмыстарының нәтижесі деп айтуға болады. Туберкулез ауруы қазіргі таңда ең деңгейге аз пайыз мөлшеріне жеткізілді. Енді осы алдағы уақытта осы аурулардың деңгейін әлде де төмендетіп тұрақты бірқалыпты ұстау міндетіміз. Сонымен қатар 15-ші жылдан бастап біздің облыста мынау бруцеллез ошақтары көп шыққан жерлерде елді мекендерде сауықтыру іс-шаралары жүргізіледі. Осы сауықтыру іс-шараларының арқасында осындай деңгейге қол жеткіздік деп ойлаймыз. Алдағы уақыттағы жоспарымыз осы бруцеллез ауруын шамамыз келгенше ең төменгі деңгейге жетіп, егер мүмкіндік болса жоюға тырысамыз деп ойлаймыз. Түсінікті. Әрине белгілі енді мына бруцеллез ауруымен тек қара малдар ғана емес, мына иттер де ауыратындығы белгілі. Сондықтан оның алдын алу үшін не істеу керек? Бұл бруцеллез ауруы бүкіл ауыл шаруашылық жануарларының бәрі ауырады деп айтуға болады. Оның ішінде иттерді енді жаппай тексеру жұмыстарының көлемде болмағанымен мынау табындардың жанында жүрген отар малдарды жүрген шаруашылықтарда иттер жылына бір рет бруцеллез ауруына тексеріледі. Бұл ауылдық жерлерде болатын? Бұл ауылдық жерлерде. Дегенмен де олардың иелері өздері әкеліп тұруы тиіс пе, әлде сіздер барып оларды мәжбүрлеп тексересіздер? Жоқ, біз ол оған жоспар құрамыз. Сол жоспар көлемінде осындай істер атқарылады. Түсінікті. Енді мынау әрине бүгінгі күнде әркім өз мал ұстап отырғасын қолдап бар малынан айырылғысы келмейтіндігі белгілі. Сондықтан осындай тұрғындармен сіздерде қандай жұмыстар жүргізіледі? Бұндай тұрғындармен әрине шамамыз келгенше біріншіден түсіндіру жұмыстарын жүргізуге тырысамыз.
әрине ол бірден қатты емес, ол аурудың адамның, бірінші адамның денсаулығы қалыптың. Сондықтан енді шаман түсініктір жұмыстарын жүргіз, осы ауру адамға жұғатын, ауру малдан сау малға жұғатын түсініктемелер жүргіземіз. Оның сұртында осы профилактикалық жұмыс кезінде оң нәтижеге көрсеткен бүртсөлі дауызына оң нәтижеге көрсеткен малдарға ветеринарлық нұсқама береміз. Ол нұсқамада осында өзің мерзімі бар, сою пункттеріне тапсырылатын сол уақыттарды түсіндіріп, қолымызда бенше айтамыз қалыпқа, қалып, енді осының ішінде бұл бүртсөлі дауызы болғанда мынау қой мен ешкінің бүртсөлесі өте жұқпалы, оның салдары өте адамға жұқса ол қатты әсер етеді, ол мүгедектік дәрежеге де жеткізуі мүмкін. Сондықтан қолымыздан келсе бірінші осы халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Ал бұл сынамаларды айтыңызшы, егер де мысалы бруцеллез малдан шықты деп белгіленді, кейін оны қайта тексерген кезде кей уақыттарда ол шықпай жатады, ондай жағдайларда не істеу тиіс тұрғындар? Ондай жағдайлар енді көп кездесе бермейді, ондай кезде жағдайлар болса, ол енді әрбір мал иесі өзі қаражатына есемінен қайта сынамаға, енді ол Астана қаласында орналасқан лабораторияға соған тексертуге болады. Негізінен бруцеллезге оң нәтиже көрсеткен мал міндетті түрде союға немесе жойылуға кету керек. Ал одан айырылғысы келмейтіндер? Ал енді онда айырылғысы келмейтін халыққа енді онда заң жүзінде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 406 бабы бойынша енді сондай мәжбүрлі түрде тартылады. Жоқ, мәжбүрлі түрде емес, айыппұл есебінде сондай тәртіптік шаралар қолданылады. Ал егер ол мысалы мал ауырған болса, одан бұл аурудың таралу қаншалықты көлемде тез жүре алады? Қанша айдың ішінде бұл басқа малдарға тарай алады? Бұл енді бруцеллезді созылмалы ауру, бұл енді жұқтыру дәрежесі енді ол енді бір жылдың көлемінде басқа малдарға жұқтыру мүмкін. Өйткені мал күйлі жақсы болса, ол белгілер бірден байқамауда мүмкін. Осы зерттеулер арқылы ғана ол малдың ауруын анықтауға, өйткені оның сыртқы келбетінде онша аурудың қатты белгілері көрінбейді. Тек осы лабораторияға тексеру зерттеу арқылы ғана анықталады. Ал сіздер оны жылына неше рет жүргізіп тұрасыздар? Біз енді жылына екі рет жүргізу керек жылына, көктемде және күзде. Өйткені көктемде мал қыстан жайылымға шығады, күзде қайтадан қора жайға келеді. Сондықтан екі рет тексерілу керек заң бойынша. Қазір енді жаңадан осы бруцеллезді ауруының жаңа жобасы белгіленіп отыр. Онда жылына аналық малдар екі рет тексерілу керек, аталған малдар екі рет тексерілу керек, ал бір жастан асқан, 12 айдан асқан малдар жылына бір рет қана тексерілуден өтеді. Түсінікті. Құрметті көрермендер, тағы да сіздердің естеріңізге салам. Бүгінгі біздің студия қонағы Қостанай облысы әкімдігінің ветеринария басқармасы мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы Ерлан Ихсанұлы Төлепов болып отыр. Ерлан Ихсанұлы, жалпы соңғы кездері мынау малдардың арасында жаңа ауру түрлері жайында айтылып келеді. Жалпы олардың шығу себептері мен алдын алу жағдайлары қандай бүгінгі күнде? Мұны енді жаңа ауру деп айтуға болмайды. Бұл аурулардың тарихы өте тереңде жатыр. Мысалы, ірі қара малдың надулярдың дерматиті, бұл аурудың өзі негізі 1929-шы Африка құрлығынан бастап шыққан. Ал біздің елге Қазақстан Республикасының аумағына 2016 жылы Атырау облысының Құрманғазы ауданында тіркелді. Ең бірінші алғаш рет біздің Қазақстанда. Оған дейін бұл ауру біздің аумағымызда болмаған ауру.
Он 2016 Атырау облысының Кырманғауза ауданында тексерілді. Шықты ауру. Сонымен қатар 2015 жылы Ресей Федерациясының 17 облысында тіркелген. Сондықтан енді біздің облыс осы Ресей Федерациясымен және Ақтөбе, мына Батыс Қазақстан Ақтөбе облыстарына мен шекаралас болғаннан кейін енді Атырау облысының ол Ақтөбеге сондай сосын біздің облыс қазір не қорғаныш аймағында тұрмыз біз. Осы ауруды жібермеу сол қорғаныш аймағындамыз. Сондықтан 2017 жылдан бастап біз осы ауруға қарсы вакцинациялық егу жұмыстарын жүргізіп отырдық. Мысалы 2018 жылы 400 мың басқа егу вакцинациялық жұмысы жүргізілсе, биыл 2411 басқа қарсы вакцинациялық егу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда 370 мың бас егілді осы ауруға қарсы. Яғни бұларға вакциналар бәрі жеткілікті? Бұл ауруларға вакцина толығымен жеткілікті қамтамасыз етілген біздің облыста. Ал бұл вакциналарды сіздер біздің елде өндіріле ме, әлде дегенмен шетелдерден сатып алып жатамыз ба? Бұл енді негізі бұл шетелден келетін препараттарды, вакциналар. Шетелден алып отырамыз. Әлі күнге дейін солай дейсіз ғой, түсінікті. Енді мынау жануарлардың герттері бойынша мынау ірі шаруашылықтар қанша тексеруден өтіп тұрулар керек? Әрине біздің облыс мал шаруашылығымен көбіне айналысқандықтан бұлар қалай енді ауыл шаруашылық құрылымдары үлкендері, шаруалар, фермерлік қожалықтардың өздерінің мал дәрігерлері бар, олар жоспарлы өздері жоспарлайды. Ол енді қазір енді бұл тексеру жұмыстары, профилактик іс-шаралар бәрі бір болғандықтан жылына оларды екі рет өткізіп тексерілу керек. Олар өздері жоспарларын өздері жасап, бірақ сол қай елді мекенде орналасқанына байланысты сол елді мекендегі мемлекеттік ветеринар ұйымдар бар, және де ветеринар пункттардың құрамдас бөлігі болады осы жоспарлар, ол кісілердің шаруашылықтардың. Ал осы шаруашылықтың мал дәрігерлері жаңағы сіз айтып кеткенде олар ол жұмыстарды сіздердің нұсқауларыңызбен өткізеді ме? Өздері әзірлейді. Бірақ сол енді сол жоспар осы сол елді мекеннің жалпы жоспарының бір құрамдас бөлігіне кіреді. Ал сіздерден осы мал дәрігерлер қаншалықты өз білімдерін жетілдіріп отырулары тиіс? Ол үшін сіздерде курстар өткізесіздер ме? Білім жеті... Ол жағы... Курстар енді жылына бір рет, екі рет... Енді жаппай бүкіл аудандарды өтпегенмен кейбіргізде барып өткізіп тұрамыз кейбір аудандарды. Ал бүгін күнде, Ерлан Айсын айтыншы, бүгін күнде мысалы, яғни жеке шаруашылықтар әр адамның бір үйінде бір 10-15-20 бас малдар болып тұр. Олардың қаншалықты осында бір сөйлес ие болсын дейік, басқа дауруларға қарсы тексерулер өткізуге өздерінің ынталары бар ма? Әлде дегенмен де сіздер оларды жаңағыдай келіп біз алу керекпіз деген сияқты міндеттеп өткізесіздер ме? Жоқ, міндеттемейміз. Ол жоспарлы жұмыс болғаннан кейін ол халық өзі қызығушылықтары бар. Мысалға осы жаңа шыққан ауруларға қарсы сол ауруға қарсы өзі халықтың өзінің сондай ынта жігерлері бар, қызығушылықтар болып сондай жағдайлар кездестірді. Өздері сол мамандарын трачтарды іздеп осындай жұмыстарды жүргізіп бер деген көп сұраныстар болды. Ондай тұрғындар тарапынан енді бірең сараң болады әрине қарсылықтары, бірақ жалпы халық қарсы емес. Қазір халықтың көзі ашылды ғой, бәрі ақпараттар жеткілікті. Сондықтан олар өздерінің денсаулығы үшін, өзінің балалар шағасының денсаулығы үшін, өздерінің денсаулығы үшін сондай осы ауруларға қарсы іс жұмыстарға өздері белсене араласады деп айтамыз. Жаңа сіз жоғарыда айтып кеткен надуриалды дерматит, иә ол жалпы 16 жылы ғана біздің елге келіп отыр. Ал оның қаншалықты бұл аурудың адам ағзасына мысалы қаупі бар екендігі жайлы сіздер қандай да бір ақпараттар бересіздер ме халықтар арасында? Біз ақпарат бергенде бұл енді негізі қара малға ауырады, негізі адамға жұқпайды. Енді бұл енді ауру таралуы бұл тез таралатын өзі аса қауіпті ауру. Өйткені бұл негізінен ұшатын қанатты шыбындардың
әсер солардың, солар арқылы тез жылдам таралады. Бұл енді мал шығына бұл көп болмаған мен, енді малдың күйіне, өніміне үлкен әсер етіп, малдың өнім алуына, сүт мысалы, алуына сүт сау нелер азайып, құрамы сөйтіп кетеді енді. Бұл енді... Негізгі белгілер осылар дейсіз? Е, белгілер болғанда бұл негізінен лимфа жүйелерінің ас зақымдануы, оның сыртында терасты клеткаларының қабынуы, ішкі органдардың сынуы мен және де терасты түйінділерінің пайда болуы, мұрын, ауыз қуыс, шырыш қабықтарының қабынуы арқылы сыртқы белгілер осы болады аурудың. Ал ол ауруды үшін тағы да сынамалар аласыздар ма сіздер? Ол ауруды сынамалы үшін егу жұмыстары жүргізілгеннен кейін сол ауру елген малдың, жануарлардың 1%-нан сынама алынып тексереді. Ауруға, сол ауруға қарсы иммунитет пайда болды ма, болған жоқ па деп соны лаборатория тексеруден өткіземіз. Тек қана 1%-ға. Түсінікті. Ал енді әрине, Ерлан Айханұлы, әр мекеменде өз, әр адамның дегенде өз жоспарлары бар. Сондықтан сіздерде қандай жоспарлар бүгінгі күнде алда тұрған? Бүгінгі күнгі жоспарларымыз біздің енді бірінші осы жыл сайын бекітілетін облыстық бекітілетін осы ветеринарлық санитар қауіпсіздік жөніндегі стратегиялық міндеттерді қадағалау, оны жүзеге асыру. Екінші сырттан, ішіне жақын алыс шетелдерден мысалы облысымызға малдар келіп отыр ғой. Сол малдардың мен жұқпалы аурулардың және де экзотикалық аурулардың енгізбеу жолдарын қарастыру. Ол келген малдарды сырттан келгенде карантиндікке қойып, сол жаңағы ауруларды құжаттарын тексеріп, сондай жұмыстармен карантиндік қадағалау жұмыстары. Оның сыртында мынау цифрлық Қазақстан бағдарламасы былтырдан болып отыр. Сондықтан біздің ветеринар басқармасында екі жоба қарастырылған. Біреуі жылқыларды чиптеу дейді. Енді чиптеу дегеніміз енді жылқыға өзінің белгі таңбасын, нөмірлік таңбасын салу. Екінші, мына жылқыларға GPS навигация дейді, GPS жүйесін орнату. Енді биылғы жылда сол 50 бас жылқыға сол осы құрылым қойылу керек. Қазіргі таңда 39-ына қойылды. Бұл жүйенің бір несі, ол жылқының жүріс тұрысын қадағалап отыру, қай жерде жүрген спутниктік жүйе арқылы. Оның сыртында мынау малдың ұрлығы мен жоғалуына. Иә, ең бастысы бүгінгі күнде. Иә, соған көп енді көмегі тиетін құрылғы ол технология. Бұл технология біздің осы өңірде қаншалықты көп дамыған? Жаңа бұл яғни орташа түр дегісі ме, әлде дегенмен де бәрі қамтылды деген сөз бе? Жоқ, бұл деген биыл ғана басталып жатқан жоба. Иә. Сондықтан енді бұны жаңа осы ірі шаруашылық ұстайтындар, әсіресе жылқы шаруашылығымен айналысатын шаруашылықтар қолға алып, өздері алып, салып, сондай жұмыстар жүргізіп отырмын. Ал бұл құралдарды сатып алу үшін сіздерге қандай да бір өтінім беруі тиіс пе, әлде өз дегендерімен белгілі бір жерден барып сатып ала ма оны? Біз аудандық осы ветеринар бөлімдеріне осы құрылғыны сатып алу қай жерде, қандай жерде өндірілетін, қандай жерде шығатынын сондай бағдарлама береміз. Сол арқылы олар өздері алады. Яғни ірі шаруашылықтар бұған қызығушылық танытулары көп? Танытулары көп, қазір көп алуға. Ал жеке шаруалар, яғни жеке адамдар бұны алуға ынта таныта ма? Енді танытқанда енді ол енді мал көлеміне байланысты ғой. Енді бір бас, екі бас балалар үшін олар алмайды. Енді ол жаңағы шаруашылық ұстайтын жүздеген, ондаған жылқы ұстайтын шаруашылықтар. Ал олардың бағасы тым шарықтап тұр ма? Жоқ, олардың бағасы қазіргі уақытта 40 мыңнан 120 мың теңге аралығында. Енді оның өзінің сапасына байланысты. Оның ішінде құрылғысы бар, оның ішінде жаңағы батареясы бар. Әртүрлі қондырғылары бәрінің арқа. Сим карт дейді, сондай өзінің. Сонда оны үйде отырып бақылауға болады ма? Малдың қай жерде, қай табында, қай жерде жүргенін? Қай жерде, қай бағытта жүрген, қай жерде жүрген, бәрін үйде отырып осы спутник арқылы бақылап отырады.
Тағы да цифрландырған. Бұл цифр, бұл өте жақсы. Мал басын сақтап қалуға дейсі, әсіресе ұрлықтан. Әсіресе ұрлыққа, жаңдай малдың жоғалуына өте бір жақсы істелген жұмыс. Істердің бірі дейсіз. Істердің бірі. Ал енді өзіңіз, Ерлан Александрович, сіз бөлім басшысыз, қандай бөлімді басқарып отырсыз? Және нендей жұмыстармен сіздер бөлім, сіздің бөліміңіз айналысады? Соған тоқталсақ. Мен іс-шаралар ветеринар басқармасының ветеринар іс-шаралардың талдауы және болжауы және есептілігі бөлімінің басшысы боламын. Біздің енді нені талдап, нені болжайсыздар? Біздің бөлжеміз, жұмысымыз осы мынау алдағы жоспарларды жоспарлағанда, жылдық жоспарларды соларға талдау жүргіземіз. Мал басының жылдағы санын қадағалап отырамыз. Өсім бар ма, жоқ па? Сондай профилактикалық және диагностикалық іс-шаралардың жобаларын талқылап, соған вакциналар тапсырыс береміздер. Есіндай, осындай болжам жұмыстар жасайды, болжау алдағы жұмыстарды. Ал бүгін күнде біздің өңірде алатын болсақ, мал басы артып отыр ма, және қандай түліктер көбіне артқан болжау? Қазіргі таңда бізде қара мал мен ұсақ мал өсімі орташа, енді жылда бір әргетсе 4% көлемінде өсет, ал жылқы осы соңғы 4-5 жылдың ішінде 20-25% өсті. Жылқы басы жақсы өсіп келатыр біздің облыста. Бұл тек жеке қолдарда ма, шаруашылықтардағы көбі? Жеке қолдарда да, шаруашылықтарда да көп. Қазір шаруашылықтың көбі енді жылқымен айналысып отыр, енді жылқы шаруашылықтары өте баршылық бізде. Көбіне жаңағы бағдарламалар бойынша шығарады, сыбаға жаңағы. Енді сыбаға бағдарлама бойынша да өсіре алады, жаңағы өз мал, өз төл, малдың төліне есебінен өсіретін шаруашылықтарын. Ал жалпы сіздерді мысалы, сіздің бойынша және болжамдар жасап отырсыз, қандай болжамдарға бүгінде келіп отырсыздар? Әртүрлі болжамдар жасаймыз дейсіздер. Ол болжамдар соның алдын ала, мысалы бір жылда осынша көбейеді дегеннен ғана тұра ма сіздердің болжамдарыңыз? Мүмкін деген сөзден шыға ма әлде? Енді біз енді нақты цифр қоймаймыз әрине, енді болжаймыз. Енді осындай мысалы аналық малдың орташа басы осынша, мысалы 100 аналық малдан мысалы 70-80 төл алынғанда мынандай мал басы өседі деген сондай болжамдар жасап сол. Яғни бұрынғыдай партия кезіндегідей 100 қойдан 112 қой алу деген жоқ қой сіздерге? Жоқ, ондай жоқ. Өйткені қазір енді ол кезде ол мемлекеттік меншіктегі малдар болды. Қазір енді жекеден жекеге олай ешкімге біз ондай сен 100 бұзау ал деп оған ондай біз айта алмаймыз. Яғни басты мәселе сіз жаңа айтып отырсыз, тағы да вакциналарды тапсырыстар беру. Ал сіздер мысалы қандай аурудың туындауына байланысты соған алдын ала осыншама вакциналарға тапсырыс беріп қойсаңыздар, кейін ол керек емес болып жатса, бұл да әрине сіздерге шығын ғой. Сондықтан оны қалай, яғни дәлме-дәл есептеуге болады бүгінгі күнде, қаншалықты тапсырыс беруге? Онда бағалар жаңа өзіңіз айтып өткендей шарықтап тұр вакциналар мысалы. Енді біз енді жыл басында осы жоспар жасалады, мысалы жылдық бір жылдық жоспар мысалы. Иә, мысалы мынау ауруға мынандай бас, 1000 басы вакцина жасалу керек. Сол жоспармен аламыз, бірақ бізде артылып қалған, жетпей қалған ондай жағдайлар болған жоқ. Сол жоспарды әрқашанда орындаймыз, отырсамыз және орындаймыз да сол. Ал вакциналар көбіне қай елдерден алынып отырады және қандай ауруларға қарсы? Біздің өзі Қазақстан, мынау енді жаңа соңғы кезде шығып жатқан аурулар, кейінгі мынау жылқының ринопнемазия дейді мынау. Ринопнемазия дегеніміз енді бұл жылқының айтқанда вирустық іш тастауы, бұл енді үлкен жылқының екінші обаздығында осы жаппай іш тастауға жеткізеді. 80-90% дейін енді бұл өте жылқы өсіруші шаруашылықтар өте үлкен шығын әкеледі. Сондықтан осы ауруларға біз алдын ала, бұл ауруда осы былтыр бізде 18 жылдан бастап белгі аздап тіркелді кейбір аудандарда. Сондықтан 18 жылдан бастап бұл ауруларға да кәдімгі жаппай вакцинациялау жұмыстарын алдын ала жүргізіп отырамыз. Мысалы 2018 жылы 60 000 басқа вакцинациялау егілу жұмысы жасалса, 2019 жылы 67 000 басқа жоспарланған. Енді осы вакциналардың бәрі негізі сырттан келетін вакциналар. Негізі бұл ауруға енді
жылқы малының аналық малдар ғана егеді, өйткені сол жаңандай іштастауға, сондай шығынға жүйелмеу үшін алдын ала жұмыстар жүргіземіз осылай. Ал неліктен біздің елдерде бұндай вакцина жасауға бүгін күнде мүмкіншілігі жоқ па, бұл жағынан қалай, әлде ғылыми институттар бұл жағынан? Енді ол жағын енді зерттеп көріп неткен жоқпын, енді біздің нақты айта алмаймын. Ал сіздер мысалы осындай болжамдар жасап отырған кезде осындай ірі шаруашылықтармен алдын ала келіссөздер жүргізесіздер ме? Мысалы сіздерге біз осынша вакцина бөле аламыз, сіздер бізге осынша мысалы қаражат бөлуге тиіссіздер деп, әлде олар өздері? Жоқ, вакцинаның бұның бәрі тегін беріледі, үкімет мемлекеттік есебімен тегін беріліп, тегін жүргізіледі вакциналар. Сонда жеке тұрғындарға да дәл солай ма? Жекеге де, шаруашылық қожалықтарына да, жаңағы шаруа құрылымдарына да бәріне тегін берілетін вакцина. Ал айтыңызшы, Ерлан Александрович, жалпы мына бір сөйлесіп алайық, бұрынғы дәрілер әлі күнге дейін қолданып келе ме, әлде жаңа түрлері пайда болып жата ма осы аурудың алдын алу үшін? Туберкулез, бруцеллез ауруларында малдардың кең тараған. Қазіргі бруцеллез ауруына енді жаппай вакцинациялау жұмысы жүрмейді әрине. Ол тек қана осы диагностикалық зерттеу арқылы ғана анықталып, сол арқылы ғана білеміз ауру екенін. Ол енді шағыма келгенше ол ауруды, енді созылмалы ауру болғаннан кейін оның емдеу жұмыстары өте ұзаққа созылады. Одан толық қорытынды да жүрмейді, сондықтан ол малдар санитарлық сойылуға сойылады. Яғни олардың кері емделу процесі көп болғандықтан ғана оны сойуға тура келіп жатады ма? Әлде дегенменде бөліп ұстап, оларды емдеп алуға мүмкіндік жоқ па? Емдеу мүмкіндік жоқ оған. Өйткені бұл жұқпалы, бұл аурудың бірінші енді халықтың денсаулығы, бұл адаммен малға, жануарға ортақ мал, созылмалы ауру болсын, ол адам ауырса, ол өзіңіз білесіз, туберкулез аурулары ол ұзақ емделетін ауру, сондықтан біз шамамыз келгенше ол ауруларды жоюға тырысамыз. Ал алдын алу мүмкіндіктері қаншалықты бұлардың? Сонда мысалы қоражайларын таза ұстаулары керек пе, әлде алдын ала мүмкіндіктері мысалға ол залалсыздандыру бірінші. Енді ол енді залалсыздандыру, онда екі залалсыздандыру түрі бар, біреуі профилактикалық дейді, біреуі жаңағы мәжбүрлі. Мәжбүрлі түрлігін енді жаңағы қай аулада ауру шықты, сол ауруды, сол шыққан ауру шыққан малдың қорабысын жаңағындай мәжбүрлі түрде дезинфекция, залалсыздандыру жұмысын жүргізеді. Ал профилактикалық жұмыс бар, залалсыздандыру, ол енді әрбір тұрғынның өзіне байласты, егер қажет болса осылай ақшасын төлеп істетуге болады. Яғни залалсыздандыру үшін қандай да мысалы дезинфекциялық заттар қолданылады, оны қайдан алуға болады? Дезинфекциялық заттар қолданылғанда бізде әр ауданда өзі мемлекеттік ветеринар ұйымдар бар. Соларда осы құрылым, өздеріне жабдықталған техникалар бар, жаңағы дезинфекция жасайтын. Солармен келіссөз жүргізіп жасауға болады. Алдын ала солармен келіссөздер жүргізу керек. Ал мал дәрігерлер бүгінде жеткілікті ме ауылды жерлерде? Мал дәрігерлері енді жеткілікті деп айта алмаймыз. Кейбір біздің аудандарымызда осы мал дәрігерлерінің жетіспеушіліктері аңғарылып көрініп тұр. Ол енді жұмыс жүргізуге, осындай іс-шаралар жүргізуге профилактикалық үлкен енді кедергі болады, өйткені үлгере алмай жатады. Сондықтан енді бізде жетіспеушілік бар мал мамандар. Әсіресе біздің солтүстік аудандарда, оңтүстік аудандарда бар. Байқалады дейсіз. Байқалады. Түсінікті. Ерлан Александрович, мінекей бізге берген уақыт өз мәресіне жетті, сондықтан осындай маңызды мәнді әңгіме үшін көп рахметімді айтамын. Әрине жұмыста тек табыстар тілеймін. Құрметті көрермендер, мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.